Сәлем достар, сіздермен бүгін біз Алия, Мерей және де біздің жаңа видеоға қош келдіңіздер. Бүгінгі видеомыз біздің өте-өте қызықты бір челлендж болайын деп тұр, себебі біз бүгін Мерей екеуміз сурет салатын боламыз. Сіздерге қазір челлендждің шартын түсіндіре кетейік. Ең алдымен бізге керегі осындай А4 парақтар және де өте көп осындай қалам саптар. Қараңыздар, ішінде тола, менде де Алияда осындайлар бар, пеналармен алып келіп алдық. Қазір осыларға сурет салатын боламыз, бірақтан бұл біздің главный ережеміз емес. Бұл ережеде біз мерекеміз белгілі бір сумадағы, яғни 300 теңге, 500 теңге, 1000 теңге және де 2000 теңге аралығындағы суреттерді кезек-кезек салатын боламыз, яғни бізде 4 раундтан болады. Мерекеміз осы ойында, бірінші раундта біз 300 теңгеге байланысты бір фотоны саламыз, суретті саламыз, және де сол суретті бір-бірімізден угадать етіп, сол затты сатып алып беру керекпіз. Яғни бізде бұл челлендж не сурет саламыз, сол затты сатып алып беру болады. Және де біз бұл суреттерді отырып сала бермейміз, бір минуттың ішінде салып бітіру керекпіз. Қазір бір минуттың ішінде біз андай идеальный фото шығара алмаймыз, сурет шығара алмаймыз. Сол себептен бізге оны магазинге барып табу қиын болады. Бұл челлендж қызықтығы осы. Біз не мына жақта қандай сурет болады, сол нәрсені тауып, күштігін алып кетіп беру керекпіз. Ал біз видеоны бастаймыз, сіздерге қызық болады деген ойдамыз. Видеоға міндетті түрде лайктарыңызды қойып, қолдап кетіп, комментария жаза кетіңіздер. Арнаға әлі де тіркелмеген болсаңыздар, міндетті түрде тіркелу батырмасын басып, бізбен бірге болыңыздар. Мінекей бізде 1 минуттық таймер. Давайте 1, 2, 3, старт. Өлі, не салынды? Өлі. Мен де білмей қойдым барлығы, қазір өзімен өзі ойыма келіп тұрсам. Білмей назатты. Мә. Так, болды, болды. Я не ол, не салды мен. Таймер бітті. Ана, кім не зат деп ойлайды. Сіздерді қазір жақыннан көрсетеміз. Мінекей менің жақыннан көрсеткен затым осындай болып тұр. Өте кішкентай қылып салған осындай А4 үйге. Қараңыздар. Ну енді біледі деп ойлаймын мына не нәрсе екенін, түсініп тұрсың ба? Ал екінші Алияның заты осындай, бұл саңырауқұлаққа ұқсайды. Сол үшін мен соны әкеліп беремін десе де мысықтың қорына ұқсайды ғой. Дай, бір, екі, үш, кеттік. Мен как всегда мен білмеймін саған. Ой, қай саған. Мен ол затты сен өте оңай табасың деп ойлаймын. Жақсы, жақсы достар. Все, біздің бір минутымыз қайтып өтіп қалды. Және де біздің салған заттарымыз. Тадан! Менікі лучше шығып жатқан сияқты бар ғой. Еще артындарыңыз көрген саласың ба? Енді басқа суретті қалай салатынын білмедім. Осы тұрды көрдім. Қазір стопқа қойып видеоны жаза кетіңіздер комментарияның астына. Мынаны не зат деп ойлайсыздар? Кеттік. Келесі зат. Бір. Нақты бас. Екі. Үш. Кетті уақыт. Түсінтірсің ба? Иә. Уже таймер қойған ғой. Қалай тез болып жатыр? Короче, бізде таймер бітті и менің мұндай керек затым. Біз әрине күшті суретші емеспіз, бірақ та менің затым осындай болды. Мен өзім таймер жұмысын ән бар иә? А, иә, ну, сразу же, понятно же. Попкорн ғой, ну, сразу понятно. No ways. Басымызға дым келіп жатыр. Енді 2000 теңге де зат. 2000 теңге вообще үлкен. Ал давайте соңғы раунд бізде 2000 теңгенің көлемінде. Мен бір затты ойлап тұрмын и жегім келіп тұр. Негізі кәдімгідей, бірақтан ол мыңнан аса ма екен? Қорқып тұрмын дұрыс, мыңнан аспай қалса тағы да. Давайте 1 минут қоямыз. Кеттік. Кеттік ал. Менің затымды көріп сен қазір түсінесің сразу, потому что мен білмеймін, не зат 2000 теңгеге алсам болады деп прям ойландым. Түсінбей қойдым не зат келетінін. И потом, короче, ойыма осы зат келді. О, има, мен бұны ұмытып кетіппін ғой. Болды, бізде бітті. 2000 ғой жетпейді. 4 затымыз дайын. Осы сумадан аспау керек, және де осы сумаға да тең болса болады. Біз енді магазинге барып, қазір бір-біріміздікін тауып, сатып алып келетін боламыз. Және де дұрыс таптық па, ақшасы өзінен аспады ма, соның барлығын тексеріп, қымбатқанын көреміз. Ал біз кеттік.
біз деген магазинге келдік, және де бірінші заты Арияның чипсы. 1000 теңгенің ішінен алу керек. Және де вот, мына жақта чипсар тұр. Бағалары 820 теңге, сонда Ария дұрыс жасаған 1000 теңгеден аспайды заты. Және де қазір осы бір чипс алатын боламыз. Мына жақта қызыл болып тұр, сол себептен мен паприка алатын боламын. Мүмкін паприка алғысы келген шығар деп ойлаймын енді. Вот қызыл и паприка тоже қызыл. Керейдің келесі заты ол бізде попкорн. Негізі 1000 теңгеге болатын, бірақтан мен попкорндарды осындай ғана көріп тұрмын. Және де ең нормальный 440 теңгелік осы каскорн болып тұр. Бұдан үлкен размерін таппадым, мына жақта жоқ екен. Эмили өзі осы каскорнды қалаған болатын, именно осы түрін жақсы көретін, сол себепті өзі осын жазғанын түсіндім. Так что осыны ала береміз, бірақтан енді бағасын қараңыздар, даже 500-ге жетіп тұрған жоқ негізі, үлкен размері жоқ екен. Ең бірінші мен деген Алияның андай дұрыс сурет салған қайсы мен түсініп тұрмын, соны алып жатырмын. Екінші мынау бізде Милквейдің үлкен түрі. Мына жақта деген тек қана карамель түрімен тұр. И бағасы осындай екен. 2000 теңге негізі, 2300 теңге егер Алия ұтылатын еді. Но скидкамен Алия құтқарып қалды. Қазір енді осы түрін аламыз, потому что басқа түр жоқ. Рейдің соңғы заты 2000 теңгеге осындай магнит мороженое жазыпты. Негізі 2000 теңгеге бұл зат арзан болады ау, потому что магниттің бағалары примерно 1000-ға да жетпейді. Ал мен осы 2000-ға жазыпты, енді ойына келген сразу бірінші затты жазған. Қазір мен енді мороженое алуға келдім, міне осы жақта магнит тұр. Қазір алатын боламыз. Суретте осындай мороженое тұр, мына жағында бүтір-бүтір бір нәрселер салып қойған. И думаю, осы магнит болады, потому что одан да сыртында осындай вот ұқсайды. Келесі бізде 300 теңгеге бірінші затымыз осындай болатын. Мен деген негізі ойладым бұны, сразу нуталаның андай палочкасымен бар еді ғой, естеріңізде ма? Палочка и нутелла, соны тығып жейтін. Мен солды ойладым, потому что қараңыздар, бір шеті андай толмақ-толмақ, бір шеті андай толсық болып тұр да. Но қазір маған тағы да бір идея келді. Бұл мүмкін йогурт. Йогурттың андай түрі. Қазірге примерно көрсетем қандай түр екен. Өлі ана жақта Алия отыр ғой. Міне Алия, сен ой, мен ойымша осы Алияка. Мен осы зат үшін келдім. Қарасай, бірдей. Мен осы деп ойлаймын. Дәл осы. Бұның бағасын көрейін. 300 теңге, ана жақта 400 теңге. Алия, сен вообще ала беремін, потом бірақ сен ұтылдың. Мынандай аламын. Но бұл 400 теңге, поэтому Али алдылды, достар. Но алып беремін. Қазір біз уже магазиндеміз, Смолға келген болатын. Және де мен Мерейдің парақтарын алып келдім өзіммен бірге. Қазір енді бірге табатын боламыз. 300 теңгеден бастап 2000 теңгеге дейін заттарды табу керек. Достар, короче, мен мынандайды таппадым, іздедім. И Мерейден сұрадым негізі, бірақтан Мерей айтты, осы заттардың, короче, любой, мен просто әшін нақтылау үшін коробан сақ қойдым дейді да. Енді сол үшін осындайын аламыз, потому что мен бағасы 244, 300 теңгеден аспау керек, мынау 319 болып кетеді уже. Сол себепті мен қазір мынау клубничный, либо же ириска деген түрін аламын. Верно, ирискасын алайық. Вот осындай. Соңғы затым киндер. Киндер всегда кассаның қасында тұрады, сол себептен кассаға кеттік. Киндер өлі, киндердің бағасы қымбат қой достар. Киндер шоколад достар бізде қымбат, 575 теңге. 500 теңге емес, әлі тағы ұтылды. Келесі бізде Мири 500 теңгеге осындай бір сурет салды. Мынау суретті мен вообще түсіне алмай қойдым. Одан кейін ойыма бір нәрсе келді. Ол бізде осындай разноцветный мармеладтар, өздеріңіз білетін шығарсыздар. И вот мына жаққа келіп қарадым, іздедім. И осындай бір магазиннен мынандай мармеладики тауып алдым. Ұқсайды иә суретіне. Вот разноцветный, түзу-түзу. Так что осы болатын сияқты, бағасы 280 ақ теңге екен. Мерей 500 теңгеге осы затты жазып қойыпты, так что смело ала береміз. Короче, заттарды апарамыз, потому что мен барлығын жасадым. Саламатсыз ба? Саламатсыз. Аха, бір пакет. Ал біз деген магазинге келдік, және де қараңыздар, бізді алған заттарымыз. Қазір енді бір-бірімізге көрсетеміз, бағаларын айтамыз, және де точно түстік па, оның барлығын осы видеода білесеміз. Ендеше бірге бастайық. Біріншіге бірінші, бізде 300 теңге. Мерейдің салған суретін қайталап көрсетейін, 300 теңгеге Мерей осындай бір сурет салған болатын. Ал Алия болса осындай бір... Бұл негізі же ба, қарасаң неге ұқсайды? Садара құлаққа ұқсайды, қараңыздар. Та-да! Қандай зат алды, посмотрите. Точка-точкалар бар, фотодағыдай. Мен ойымша осы. Бұл зат дұрыс. Мен осы йогуртты жазған болатынмын. Негізі обычно йогурт салып жатқанның басында кәдімгідей йогуртты. Но одан кейін енді 300 теңге дегеннен кейін йогурттардың бағасын ойладым, арзан болып кетеді деп. Сол себепті осындай бір ерекше түрінен бердім. И Мерей тапты,
Қараңыздар, осындай түрінен. Бұның бағасы 300 теңге болған жоқ. Бұның бағасы 412 теңге болды. Негізі 300 теңге едім, сол себептен Алиядан бір балл аламыз. Негізі бізде 4 балл жиналу керек, Алияда 1 балл минус. Короче, келесі Мерейдің затын көрсетейін. Мерей осындай бір түрлі түсініксіз сурет салды. И мен бұны басында шоколад деп ойладым, милка шоколад деп ойладым. Бірақ та мен бұл енді шоколадқа ұқсамады бір жағынан. И мен оған осындай сырок алдым. Мерейдің сырогы мына жақта суретінде какой-то бір сиыр тұр. Еще шөп салып қойған сиырмен қоса. Но ондай вообще жоқ қой. Сол себепті енді мен ойладым, сонда мен қате ойлаған шығармын деп. Мысық салғысы келген шығар деген оймен. Короче, мысықпен алдым. 244 теңге болды. Келесі бізде зат, 500 теңгелі зат. Және де Алия бұған бізде киндер шоколадын салды осындай домалақ түрінен. Ал Мерей болса осындай сурет салды. Және де мен бұл суретті дұрыс таптым деп ойлаймын. Өзімнің киндерімді көрсетейін, мінекей бізде киндер. Лези Бак пен Супер Кортер. Бұның бағасы тағы да асып кетті. 500 теңге болған жоқ. Алия тағы да тұлды. А, жоқ, прикинь, 449 теңге. Жоқ, негізі бұның бағасы қымбат болып тұрған андай ценниктерде қымбатырақ болып тұрған. Но оказывается, бұның бағасы 449 теңге. А Мерейдікі болса осындай заттар, және де бұл менде осындай мармелад екен. Қараңыздар, суретімен сай келеді деп ойлаймын, себебі Мерей өзі осындай ұзын-ұзын қылып салған и әртүрлі цветінен болғандықтан осы әртүрлі цветті. Дұрыс таптым ба? И бұл жауап дұрыс. Иә, мен осыны өте қатты жегім келді. Сол себептен осы суретті таңдаған болатынмын. Және де бағасы бұның әлдеқайда арзан екен. 500 теңгеге деген болатынбыз. Және де мынаның бағасы бізде 280 теңге болды. Сен просто басқа фирма алғансың. Мен негізі андай чупа-чупсының өзінің чупа-чупсы сондай бір фирманың оригиналын алып келеді деп ойладым. Оның бағасы примерно 450 сондай болатын негізі. Алия болса басқа салып кетті. Және мен тапқаным осы болды, басқасын таба алмадым. Келесі біздің затымыз ол 10 теңгелі заттар. Сразу көрдім, бұл бізде лейс, чипсы, және де қызыл болғаннан кейін мен ойладым, Алия именно паприкасын қалжыққан шығар деп. И әрине де мен осылай үлкен чипсы алып тұрдым. Екеуі бірдей. Бағасы? Бағасы бізде 799 теңге. Келесі Мерейдің заты ол осындай попкорн. Сразу суреттен ақ байқауға болады. Менде ол каскорн. Бағасы бізде 440 теңге болды. Бәрінің бағасы менде арзан болып қалды. Бәрі арзан, сай келген. Қалаған бағамыздан да арзан болған. И соңғы затымыз біздің 2000 теңгелік заттар. Және де Алияда милка. Ал Мерейде мороженое. Вот, бізде үлкен милка. Және де тек қана бізде карамель дайын болды сол себептен. Негізі мен андай яйын деген. Орео алайын деген. Бұның бағасы бізде негізі скидкасыз бағасы 2000-нан асады. Но Алияның құдай сақтап қалып, және де Алияның бұл заты 1199 теңге. Бізде болса вообще магнат 2000 теңгеге жазып қойған екен. Және де бұның бағасы енді 2000 теңгеге жетеді деп ойламаңыз жазуды. Деген магнат осындай. Бірақ штук салдым, бірақ штук алдым. 540 теңге. Даже 1000 теңгеге жетпеді достар, қатам. И мен Мереге именно осы дәмнен алдым, Брюнетка деген түрінен. 540 теңге болды. Сен 2000-ға жазғансың ғой соны. 2-3 үйін алып келіп береді деп мынау біреуін алып кетті. Біздің заттарымыздың барлығы дұрыс табылған. Алияда 1 балл минус, потому что Алияның йогурты асып кетті бағасынан. Сол себептен бұл челленджді мен ұттым. Вот қараңыздар, біздің бар алған заттарымыз және де үстіне есіп қойып қойдық барлығын. Бізде Мерекеуміз дәл тауыптық, барлығын дұрыс тапқанбыз, бір-біріміздің суреттерімізді табалдық. Бірақ та тек қана осының ғана бағасы асып кетті, ал қалғандарының барлығы сай келді. Осымен біздің видео аяқталды. Сіздерге біздің осы бір қызықты челленджіміз ұнады деген ойдамыз. Ұнаса лайктарыңызды басып, өз пікірлеріңізді комментарияға жазуды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған біз Алия, Мерей. Келесі видеода жолыққанша, пока-пока.